В Казахстане спасатели продолжают расчищать завалы на месте кафе в Актау, где прогремел мощный взрыв. Он попал на камеры видеонаблюдения. Сначала внезапная вспышка, затем огромное облако пыли. По предварительным данным, взрыв мог произойти из-за утечки газа. По словам хозяина заведения, в момент взрыва людей внутри не было, кафе было закрыто. Шағынаудан сақпаздардың маңы жарылғыш дау шықты. Сүмбе адырмыз дала алашаң не болған жер сілкінді өте қатты. Сақпаздар жақта бірдеме жарылды анасы, пиздес кәдімгідей. Құдай сақтасын. Нандары. Жоқ, құлаймайды, адам аман ба екен. Құдай сақтасын. Трассының бойын қарам, нандары жүріп кетті. Адам аман ба екен. Ёп твою мать! Подай сахтас. Я рабов знаю. 9:25 Управление кризисной ситуации Департамента по чрезвычайной ситуации Мангистанской области поступило телефонное сообщение о взрыве в районе двухэтажного комплекса «Шеркала» в 29-м микрорайоне города Актау. На место взрыва развернут оперативный штаб, на котором присутствует Аким области, руководитель службы гражданской защиты, Акимат города Актау. Значит, в настоящее время проводятся аварийно-спасательные работы силами и средствами департамента ПЧС в количестве 70 человек, 11 единиц техники. Также привлечены сотрудники департамента полиции в количестве 150 человек и 20 единиц техники. Также привлечены инженерная служба гражданской защиты, служба энергетики. Значит, по проведенной разведке и кинологической службы установлено, что пострадавших на месте взрыва нет. Также подтверждается словами владельца комплекса «Шеркала» о том, что все рабочие, работники покинули данное здание еще вечером. В конце рабочего дня, приблизительно с 6 до 8 вечера времени. Значит, предварительная причина взрыва – это, возможно, утечка газовоздушной смеси, ввиду того, что с места взрыва уже были извлечены два газовых баллона. Со слов хозяина, под завалом находится еще два газовых баллона по 50 литров емкостью каждый. Значит, более подробно информацию, значит, будет проведена после локализации и ликвидации. Ағында жылдың 17 қараша күні 21 сағат 18 минут Маңғыстау облыс төтенше жағдайлар департаменті өрт сөндіру авариялық құтқару жұмыстар байланыс пунктіне 29 А шағынаудан Шерғала кешенінде орналасқан асхананың жарылуы туралы хабарлама келіп түсті. Шақырылған жерде Шерғала кешенінде асхана бөлігінің жарылуы орын алды. Себебі мен шығынын анықталуда басқарманың анықтаушысымен. Шақыртылған жерде өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстарынан
7 техника, 22 қызметкер, полиция департаментінен 11 техника, 25 қызметкер жұмылдырылды. Қазіргі таңда анықталу жұмыстары жалғасуда. Адамы қалған жоқ. Мен семейный подряд балашаған менен алып шығып кеткенмін жаңында сағат 7:30 шамасында. Өзім жауаптылықтап кеткенмін. Ал енді қасында соқыр бар, электрик бар. Арғы көрші жағымызда да электриктер бар. Ар жағында тағы соқыр бар. Олардағы мен білмеймін. 7-ші этажда мына екінші цехы бар. Оларға мен жауап бере алмаймын, білмеймін. Сіздің кафеде адам болған жоқ қой сонда? Кафеде адам болған жоқ, бәріміз кеткенбіз. Жауап шығып кеткен жаңа сағат кеткенде. Ат жөніңізді айтып жіберсеңіз. Абай Әміре. Шығарды, шығарды, шығарды.